Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар, жамағат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Аға, осы міндетті түрде осы бір жазба жазу керек деген сияқты бір хабар айтыласыз маған. Бір қуанышты хабарыңыз бар екен. Содан бастасақ. Я енді мынау қазіргі мынау рухани тұрғыда біз көп нәрсені көп түсіне бермейміз де. Бәрін қазіргі дүниеде қалай болып жатыр, әлемде қалай болып жатыр, бізде де солай болады деген бізде ұғым қалыптасқанда, осы әлемде бір жерлерде жақсылық болып жатса, болды, бізде де міндет жақсылық болады. Бірақ сол болып жатқан әлемде жамандықтар неге бізде осы болмай жатыр деп біз жақсылық тұрғысында ойлаймыз да. Бәрі осы дүние тұрғысында бәрі керемет болу керек, соған біз ұқсауымыз керек. Ал енді жалпы оның ақ пен қара қатар жүреді, адамның ол жамандық пенен жақсылық екеуі қатар жүреді міндетті түрде. Сонда жағдайда біз егерде екеуі жақсылық пенен жамандығымыз тең бізге көрініп отыратын болса, біз өмірден безіп кетер едік та. Өйткені жамандық қашанда көп, ешқашан тең қуаттар жанатпаған. Сол жамандықты біздің күнделікті біз мына адамшылық амалдарымыз бар ғой. Баланы өсіріп жатырмыз, әйтеуір бір қоғамға деген бір әйтеуір бір қанша дегенменбіз енді қоғамға деген әйтеуір өзіміздің пайдамыз келтіріп жатырмыз, бір бірімізге әйтеуір септігіміз тиіп жатыр, адамзатты бір бірін сеп қылып жаратып қойған ғой. Соған байланысты біз сол жамандығымызды өшіріп отыратынымыз да, сонымен ғана біз жақсы болатынымызды біз ұмытып кеткенбіз. Әрбір мысалы күнделікті сенің істеген бір жақсы ізгі адамдық істеріңе қарай Алла тағала соны өшіріп отырады. Ал егер де біз мүлде оның бәрін тыйымасақ, ол кезде біз енді шынында біз я ажал жетеді, я болмаса бір жамандыққа ұшыраймыз да, жалпы өмір сүруден біз ажырар едік та. Сондықтан тағдырға байланысты қаншама замандардан бері жиналып келді, біз жүктер жиналып келіп, қазір осындай біз қияметтің сын сағаты тоғыз заманның тоғысында тұрмыз. Тоғыз заман тоғысында және қазір осы жерде біз енді мына ата жол басталғаннан бері қазақ өзінше егемендік алды. Сөйтіп біз енді өзімізше бір мемлекет құрып, өзімізше біз енді заңдар шығарып, осы жермен өмір сүреміз деген кезде, міне бір жағы ол дүние істері дұрыс қой, Астана салынды, қаншама істер атқарылды. Сөйтіп жатқан кезде біз рухани тұрда Құдайдың Алла тағаланың бізге сыйы түсті нұры. Яғни біз мәңгүттен әбден жоғалуға тұрған кезде аяқ астынан осы Құдайдың бар екенін тануға себепші болды. Тіптен ауылдағы ұмытқаған жерлерге мешіттер бармаған кезде бірінші ата жолы барды да, мінекей ата жолы болды, аруақтар сөйледі, көтерді. Сол кездердегі, сол замандардағы аруақтардың сөзіне біз таң қалдық. Ойпырмай, не істейді, біздің кешегі мәшинеміздің сынатына дейін айтады, анау пәлен уақыт әдейі тексеретін біз енді шындылық қой. Осы бірдемен әдейі жасаймыз да, мынау шариғатқа теріс нәрсе десе, сол нәрсені жігіттер ғой, бір бірімізге көзімізді қысып жүріп, сол нәрсені жасаймыз да қарап отырамыз, ана ай болады қайтар ма екен батады деп. Ана сарт еткізіп соны айтқан кезде соған шалқамыздан түсеміз, қандай керемет тауып алды деп. Сөйтіп-сөйтіп келіп, бірақ біз енді сол қалпымен үйреніп қалдық та, біздің енді жамандығымызды айтса бір шоу. Егер де біздің қателік істерімізді айтса, тауып айтса, шау болды да, сосын бір алда тұрған бір мәшинеміз сынып қалады, я болмаса бір жақсылық болады, бір дүниеден бір пайда келетін жағын айтса, бітті ол дұрыс. Яғни ол әр уақыт дұрыс ондай өзі. Өйткені бізге керек нәрсені айтып тұр деп солай ойлады да, сонымен жұрттың бәрі кәдімгі мына бата дегеннің өзі құны жоғарыға шықты. Сонда кез келген бір ешқандай шариғаттан да хабар жоқ, білімде жоқ, әйтеуір көшеден келген ұстап алды да сүйірлі, ой сен қасиетің ашылады деп ауылдың алдына келеді де жүрегін аштырды, ол ана батамен сайратып шыға келді, оны біз ақылды кереметті ұқтық та, сосын солар енді қазақ халқында көзін басқарып кетті. Ақылды мына еркектердің көбісі ондай кезде оны тыйым салды деп өздерінен қашты. Яғни өзің бір белгілі бір дәреже жетсе құды, сосын енді қорға ақырында біз ата жол деген жұртқа жек көрінішті көріне бастады. Жоғарыдағы жолап кетсең болды, сен Түркістанға баруың керек, анаған бөріп болмаса құлақ боласың, өліп боласың, қырылып қаласың деген әңгімелерден кейін сосын кім жолайды? Оған дейін бармаса ешкім ондай естімесе шынымен қырылған ештемесі жоқ, ой бармаса да болады екен ғой деп қалды болды әбілістің. Азғыру себебі ол дәрежедегі біздің жағдайымыз, өзім, мен өзім бәрім шетімізден жынды болдық та,
жын болғанда әр түрлі жындармен байланысты. Біреуіміз білгіш, біреуіміз сондай-сондай бір жындылар болды да, сол кезде директорды сол қалдынан түсті, бірақ бірте-бірте келді, директор өсе берді, өсе берді. Енді біз сонда мағрифаттық тұрда директорын біз енді шариғатымен керуіміз керек, тарихатымен керуіміз керек, сөйтіп қайттан мағрифатқа жалғауымыз керек енді ізімізге. Оны Аллан біз сыйды ойлаған жоқ, біз осының бәрін ұмытып кеттік. Осындай жағдайда мінекей рухани тұрғыда бұған енді сынақ түсінің өз заңдылық, ел билікте бәрі қудалады, ата жолын жоғалтты. Мына масхаб деген қоғамды қай жерде біздің Құранды лақтырып, жалпы әруақ деген ұғымға қарсы шығарды мінекей. Міне осындай үлкен, міне осының қазіргі жағдайда біздің біз қазақ халқы үлкен бір мынау алтын ғасырға аяқ басатын мезгілде өмір сүруіміз керек еді. Керісінше біз енді мына бұрынғы өзіміздің қуаттан ана нұрды алдық та, біз нұр дегенді қазір нұрлы жол, нұрлы вокзал деп естіп, нұр деген ол не? Нұр деген біздің адамдарымызға, біздің өзіміздің рухани деңгейімізге байланысты берілетін Алланың сөзі ғой, үні. Сол үн егер де біз ішімізге енсе, біздің ішіміз таза болса, ішіміздегі мына жатқан ғылым дәнін өсіреді. Яғни сенде тегіңнен ғылым дәні бар, тегің. Сол тегің өсіле береді, ол бақша. Яғни сенде бір жақсылық жасауға деген ізгілік жасаң құмарлық болады, құштарлық болады, жамандықтан жиірену пайда болады. Осындай-осындай сен өзің өзің түрленесің. Яғни сен рухани түрде өсесің. Қазір жағдайда осындай жан адамзаттың біздің қазақ халқының жаны қартайып кетті де. Яғни ол тұрды-тұрды, уақыт өтті, ол көбейіп өспеді. Жан ол мына тән сияқты емес. Біз тәніміз өстік, бір дәрежеге жеттік те, содан кейін тозған байланысы болды. Жан керісінше. Жан мына өскен сайын ол жасара береді. Өскен сайын соны, жан өскен сайын, жан көбейген сайын ол жасара береді. Соны Алланың елшісі айтқан, бір кемпір келіп сұрапты да, Алланың елшісі, мен бала шағамды өсірдім, Алланың бұйырған барлық нәрсенің бәрін орындадым. Енді мен енді шалым болса да ақыретке кетті. Мен бәрін атқардым, жалғыз қалдым. Енді сіз маған дұға жасаңыз, мен ертерек ол сол ақыретке шалым артынан барайын. Мен жәннатқа барайын дегенді, маған жәннатқа барайын деп сөйтіп. Соған лайық шығармын десе, пайғамбарымыз отырып, жымиып күліп айтты, кемпірлер жәннатқа кірмейді депті. Сол кезде анау кемпір жылап жіберіпті да бірден. Үйіне қарап кетті, сонда артынан бір сахаба айтты. Ана кемпірге барып айт. Кемпір болып жәннатқа кірмейді, жәннатқа қызбап кіреді деп айтты. Көрдің бе, астарлы түрі күзің бе? Сен әлде де жаныңды өсіріп көбейтті деген ғой. Саған мүмкіндік беріп тұр, кемпірлік беріп тұр ғой. Енді сен жаныңды әлде де жасар деп. Соны Шәкәрімз атамыз айтқан, балалықтан өттім, жастық шаққа жеттім деп. Біз енді қалай, біз сол қазақ халқы балалық деңгейде тоқтап қалғанбыз. Сөйтіп, кәдімгі мынау көрсетіп жатыр ғой, түрі бала, бірақ жасы бала, бірақ бетінің бәрі шалбар-шалбар қартайып кеткен осындай болды. Осындай болып жатыр ғой енді. Осындай жағдай біз қазақ халқының рухани тұрған деңгейі сондай да. Біз былай тәндік тұрғанда баламыз, ал енді түріміз қарасақ қартайып кеткен шал сияқты. Қыздарымыз кем, қазір мынау 20-20-дан қыздарын қарасаң, жастар 50 келген. Өйткені неге? Ол жанның жасына байланысты ғой. Жан жасарған сайын мына әйел адам 50-60-70 жасында да бала тууға қабілетті болады. Көрдің бе? Еркек бұрынғы біздің аталарымыз 80-90 байып туғызған жандар жас болған. Жандар жасарған сайын сол бұрынғы жігіт қалпында жан тұр, бірақ ақылы үлкендікпен тұр. Сонда Шәкәрім атамыз айтқан бір рәуішті болады үлкен мен жас деген. Үлкен жасқан кезде сен бір рәуішті болу деген жаның жас болу керек та, ал өзің мына рухың бәрі өзің деңгейге соң көтерілу керек сол жасыңа сай. Осындай жағдайда қазір біздің қияметтің болып жатқан осы сәйкестік кетті, қара қуаттар көтерілді. Енді біз қара қуаттар өндіріп кешегі мынау болып жатқан біздің көшеге шығып ереуіліп мына ел бел біліп тастаймыз, біз тек қана тамақпенен дүниеменен ғана біз осындай бақытты боламыз дегеннің осындардың бәрі мына жындар әлемінің көтерілуге себепші болады. Бір жағынан бұған енді әлі үміттеніп отыр, мына орыстар менен қытайлар қазақ еліне үлесін алу керек. Бұның бәрі байлыққа талас қой оларда. Жындар аңдып отыр. Біз осындайға қазір есігін ашты, қауіп төнді. Қазір қазақ жерінің рухани қауіптену себебінің өзі мәні,
біздің бала мәңгүттенген ақын жазушыларымыз, ел білеушілеріміз, мұна ақын, мұна философтарымыз осыларын кесірінен болып отыр. Осындай жағдайда мұна қарсылықтың туы қызыл екен, қызыл ту көтерілді дейді. Көрдің бе, кезінде мұна коммунистік партия қызыл туы, Қытайдың да қызыл туы ғой, қызыл ту көтерілді дейді. Соған қарама-қарсы ақ туды көтеру керек дейді. Ақ туды көтеру деген не? Ол біздің құрбандық пен амалменен жаңағы әңгімемізге келе жатыр. Абылай хан атаның басын көтерілді, оған дейін Қабанбай батырдың басы көтерілді. Деректер келіп жатыр. Абылай хан атаның қасында 17 әруақ жатыр екен, жерленген. Енді Абылай хан кейіннен жерленген шығар, бірақ сол 17 әруақ жерленген жерге келіп Абылай хан атам жерленген ғой тығып. Мынау неде Қабанбай батырдың қасында 31 сол кезінде Абылай ханның сарбаздары жатыр, ең таудың таңдау сарбаздары. Кезінде соғысқан Қытай мен Корея сол соғысқан 31-і соны Қабанбай батырдың қасында жатыр екен. Енді осылардың басын біз халыққа мына құрбандық шалып көтеріп, бізге мына ақ қуатты көбейту керек. Керісінше бізде мына там тырыс кеше әкімге дейін бар рол белгісі қояйық. Ең болса халық тұрғысында әкімдердің өзі біз жоғарыдан рұқсат берген кәдімгі робортқа айналып кеткен да. Олар өздерінде ақыл жоқ, адамгершілік жоқ. Мына кезінде бізді соттап қудырған кезде қанша жамандағанмен де прокурорлардың арасында болды мына адамгершілік барлар. Айналайын, бұл дегенде енді мен түсінеміз ғой, сендер әруақтың жолында жүрсіңдер, мынау біздерге тапсырма беріп қойған, сендер соттау керек, сендер қалайда қудалау керек, мен бірақ сендерге айыппұлдың атын өзгертейін, мынау болмайды депті. Мынау сөйтіп басқа бір әшейін кішігірім бір айыппұл сөйтіп салып құтқарып жібергендер болды. Я болмаса сендер осыны үндемей қалыңдаршы, мен де білмеген бе отыра берейін дегендер болды. Осындай болды. Ал керісінше айналайын, мен де намаз оқимын, мен де Құдайды танимын, бірақ бізге заңға бағынамыз, болмайды деп жаңа сөйтіп кәдімгі мен бір шәкірттен соттап 83,000 айыппұл салғандар болды. Сендерге керек пе, ана барыңдар Назарбаевқа айтыңдар деп. Назарбаевқа айтыңдар, заң шығарып берсін бізге сол деп. Сонда бар күні сол күні деп. Сонда ол малдық қой. Сонда біздің осы прокурор соттарымыз сондай дәреже болғаннан кейін қалған билеріміз сондай болған кезде қалған халық қалай қандайдын? Осыған байланысты қазір енді мінекей Абылай хан атаның басы көтерілді, ең болмаса оғасын тексеру керек, ең болмаса белгісін алу керек, халықтан сұрау керек деген там тырыс біреу де бір тілші бір ең болмаса көгілдір терезеден ана Берік Уәли деген ана қос атты жетесіз ғана айтты да бір хатшысы, осындай бір әулиелердің қорым табылды деген. Бірақ сөз сөзбенен сонымен тым тырыс жатыр. Бұның бәрі неге? Бұның бәрі осы біздің әбілістің ұрпағын айналғанымыздың белгісі. Енді біз енді сондықтан біз енді бұл күресімізді әрғай жалғастырамыз. Әлеуметтік топты құрдық, рахмет. Олар әйтеуір түс көрсе де әйтеуір 100 теңгесін 500 теңгесін салып осы қорды мына дамытып жатыр. Ол енді бізге көп мына қаражат жағы әрине ол өзіміздің Құдайдың берген жалақысы ғой, бұл енді көп көмек беріп жатыр. Сосын екінші жағынан мына қатым құран оқылып бізге аруақтардың бас көтеріліп жатыр, соған үлес қосып жатыр. Әрбір оқылған қатым құран ар жағында аруақтар көтеріледі, әрбір қыспақ. Енді олар сонымен өзінің алып жатыр ғой, енді Құдайдан жауабын алып жатыр, сыйын алып жатыр. Бірақ анау түрткен қаражат біз енді осындайға жұмсауға ол енді бір үлкен бір себеп болып жатыр. Соныменен қазір біз енді зікірменен зікірге қатысып жатқан көбісі әйелдер, өзің сияқты еркектердің қолы тимейді, семья сұрау керек, оны тақалтыстау қиын. Мінекей соны еркектердің үлесі аз, сондықтан негізінде ақпарат еркектерге келеді да. Ал енді мына жастар бар, мен барамды осы, мен жаныңа алшы, мен қырып саламын, өйтемін бүйтемін дейтін. Бірақ оның бәрі жас келу керек, оны өту керек, отбасын жеткізу керек, мына алланың бұйырған ана ет малын жұмсау керек. Сондайлар бар, мысалы жастар бар, олар кезінде қалам ұстағандар бар, олар түк жұмыс істемеген де ет малын, бәрі олардан пайда жоқ та. Өйткені мына ет малын қуат жұмсау керек, денеден жылу шығу керек, калорий үшін маңдай тер төгу керек, қолында өнер болу керек. Ондай болмайтын болса мына маңдай көзесу мағрифаттерді меңгеру деген құр сен пірге қол бердің да сопы болдың, сен сыртыңды түзесең болдың деген осының бәрі ақымақтық да. Немесе ана білімнің бәрін біліп алсаң болды, сен кәрімәтсің деген бұның бәрі ақымақтық, мына масхабтықтан. Бізде жан жақты болу керек, барлық еңбек ету керек, бала шағасын өсіру керек, бұны қазақтың дәстүріне сай сосын өзін өзін бейімдеу керек.
осындай жағдайды енді Алланың берген енді маған да бір несі бар, біраз аттарда түстік, сөйт алдырдық, бірақ олардың бәрі енді қарап отсаң, көбісі енді сәйкес келмейді, себебі ол мына жалпы Абылай ханатында сарбаздардың аттары түсіп жатыр, оның бәрі енді тарихқа жоғалып кетпейді. Мүмкін ол енді Қабанбай батырдың басындағы аруақтар ма? Сонымен енді мен жеке оңаша сұратып мынандай тізімін жасаттым. Яғни жаңағы Абылай хан бабаның зиратында 17 адам жатыр. Иә, 17 адам. Бұл хабар енді жеке мен өзіме келді де, 17 адам соған, 17 адам жатыр. Бірінші Есдәулет деген ұры жалайыр екен. Өзі жаңа батыр болған екен, әрі ақын. Мына Махамбет сияқты болғанда. Мына сөзің бір ақындықтың сөзін сол 33 жасында қайтыс болыпты. Ол 33 жасы деген жаның жасы ма, е, өзің? Жоқ, өзің жасы, енді ол соғыстың кезінде қайтыс болған ғой. 33 жасты адам ауыр өлмейді ғой. Ондай батыр адамдар. Бәрі жас. Иә, көрдің бе, ол енді сосын екінші Кердер деген аруақ жатыр. Ол да суырып салма алғын екен. Енді бұл жалаңтөс, бұл жалаңтөс баһадүр бар, соның ұрпағы екен. Яғни әлім. Әлімнің ұрпағы 34 жасында қайтыс болып кетті. Яғни бұлдың бәрі шейіт болғандар. Соғыста қайтып тұрған ғой, әйтпесе 34 жасында қандай болам. Сосын үшінші Тінәл деген өте бір күші егесі болған, палуан болған екен. Арғын, иә. 40 жасында қайтыс болды. 40 жасында қайтыс болды деген енді ол да ол соғыста қайтыс болған. Қарасай батырымыз 60 жасында да соғысқа қатысқан ғой. Сосын ол кезде бәрі ол 4-ші Тораңғыл деген кісі бар екен. Бұл Тораңғыл деген күшті қара күштің егесі екен, қара керей найман екен өзі. Бұл негізі сол қылыштасудың шебері ұстаз болған. Жұртқа қылыштасуды ескен, өзі қылыштасудың сол шебері болған. 39 жаста. 39 жаста қайтыс болған екен. Жақия деген, 5-ші Жақия деген кісі, ол арғын атағай. Арғынның атағай деген тармағы болу керек енді. Бұл кісі алысты болжайтын кісі екен, көріп кел. Ал және көздеген дейді, өте мерген болған. Көздеген дәл түсіретін болған, және 27 жаста қайтыс болған. Бұл да соғыста қайтыс болған ғой енді. Сосын 6-ші Досжан деген кісі жатыр екен. Керей деген өзі жетім қалған екен. Керейдің ұрпағы жетім қалған, негізі сол осы мына арғынның қолында өскен болу керек. 5 өнердің иесі екен. 5 түрлі өнер. Енді ол енді әртүрлі 5 өнер деген ол енді мүмкін ұсталықта болған сондай бір шебер болған ғой. 31 жасында қайтыс болыпты. Қосжан дейді. Досжан, Қосжан бір аттар ұқсас та, ағайын сияқты болыпты. Бұл кісі мына тарақтыруынан екен. Тарақтыруынан өзі құсбегі болған екен. Және бұның енді құмай тасы болған. Бұл енді соғыстың кезінде үлкен қызмет жасаған ғой енді. Ол енді алыстыргенде тазымен жүріп, әйтеуір енді аңын несін алып, құмай тазысы болған, өзі тарақты 31 жасында қайтыс болған бұл кісіде. 8-ші Қадиша деген әйел заты болған, өзі найман екен тегі, арғынға келін боп түскен екен. Сосын өзінің қимылы дейді, шапшаң жүзіктің көзін өткенде екен дейді да. Өткенде сосын садақшы болған, мерген болған. Яғни бұл кісі негізі осы қарағанда мынау жеке күзетші. Мүмкін Абылай хан атаның маңында бұл айтты не дейді ғой, жаңағы телеақын етілмеймін. Өзінің күзетшісі сондайда жұмыс істеген. Бұл Қадиша анамыз ол 26 жасында қайтыс болыпты. Күнді жас кеткен. Менің артында ұрпақ қалды ғой енді. Қамалбек деген кісі 9-ші керейдің ұрпағы екен. Қажырлықты, яғни қажырлық деген ол дінде, тақуалықта бар жағынан меңгерген ғой. Қажырлы болған дейді, 7 түрлі ұрыс өрнінен меңгерген екен. Яғни мына үлкен стратег, тактик болған ғой. Барлық ана ұрыс менің кейінгі қай жерде қалай қолдану керек, жерге байланысты. Яғни жерді де жақсы таниды, сондай болған. Бұл кісі 27 жасында қайтыс болыпты. Шейіттер ғой бар енді. Сосын 10-ші Қазыбек деген кісі, өзі Қыпшақ болған екен. Сол Қыпшақтағы Дуан басының ұрпағы екен. Дуан басы деген енді үлкен бір әкесі бейма сондай болған ғой Дуан басы. Дуан бен. Және өзі атбегі болған асау жылқыларды оңай үйрететін болған да. Яғни сол енді Абылай хан атаның жылқыларын үйретуші болған ғой Қазыбек деген.
Атбегі баған, бұл кісі 58 жасында қайтыс болды. Ең үлкені осы кісі енді. Бірақ 58 жастың өзінде ол заманда жас қой болды. Енді демек ол соғыста қайтыс болды, сондай жағдай болды. Сосын Байғабыл деген кісі, қыпшақ екен, бұл енді бұл кісі алапат кіші екесі болған екен. Үлкен ауыр тастарды орнынан қозғап көтеріп, сондай жасайды екен де. Демек бұл да бір соң қызмет істеген соғысын. Байғабыл деген кісі сондай алапат кіші болған, өз тау тасты қапыратын қасиеті болған. Құдық қазу сондай-сондайларды жасайтын болған ғой енді. Сол кісі, бұл кісі енді 47 жасында қайтыс болды. Бұлдай жасы енді ойындан кейінгі. Сосын 12-ші Бақыржан деген кісі. Өзінің Бақыржан шешесі қалмаған екен. Өзі арғын, әкесі арғын. Бұл енді арғынның бәсетінен шыққан екен. Бұл өте мерген кісі болған екен. Енді сондай мерген садақшы болған. Бұл кісі 46 жасында қайтыс болды. Енді бұлар енді садақшылар көбінесе ұрттікеле ұрысқа түспейді, тасадан ататындар ғой. Ну, сондай бір затайым, сондай болды, 46 жасында қайтыс болған. 13-ші Елубай деген кісі шапырашты екен. Бірақ арғының қолын дүскен екен өзі. Арғын енді нағашысы болған ғой. Арғын нағашы болған, сол арғының қолында бұл да садақшы болған екен. 24 жасында қайтыс болды. 14-ші Ерсін деген. Ерсін деген бұл жердегі ең жасы 14 жаста қайтыс болған екен. Өзі қыпшақ екен. Бұл жас болса да, бұларды, бұл балады, жараларды жазатын қасиет болған екен. Қасиет болған ғой, сосын көрдің ғой, соны соғысқа қатысқан ғой сол. 14 жаста. 14 жаста сынық салатын болған, сосын жаралар жазатын болған. Сол 14 жасында қайтыс болып кеткен. Өзі қыпшақтың ұрпағы екен. Жарасқан, 15-ші жарасқан, бұл арғын және білек күші тасыған өте бір күшті қуатты болған. 17 жасында қайтыс болған. Бұл да соғыста нең қойынды. Қайтыс болған, білек күші тасыған дейді, қаны білекті жігіт болғанда. Енді 16 жасында, 16-ші мұна Бердәулет деген. Бұл кісі арғын, бұна құсты мергенген, кез келген жерден жол тауып шығатын бұл енді Абылай хан атамның езінде жасақшы барлаушы болған. Яғни көп тіл алып келеді, жан жақты барлайды, соны хабар беріп отырады, сондай өзі. Не сияқты түнде жортып жүретіндер болған ғой, соны болған Бердәулет деген кісі. Бұл кісі 37 жасында қайтыс болған екен. Енді 17-ші Гүлбаршын деген әйел, бұл кісі мына мейірбике болған. Яғни жаралыларды емдейтін, сондай кезінде енді соғыстың, сондай емдейтін бір лазарет сондай болған ғой шамасы. Арғынға келін болған. Арғынға келін болған, өз қыпшақ екен. Сосын сынғандарды салатын болған. 32 жаста қайтыс болған. Міне осындай қарап отырсаң енді бұл жердегі шейіттердің қорым болған екен ғой. Абылай хан атамыздың сөз жерге келіп жерлерін түсіріп, бұл жерде шейіттерін сонда осындай қасиетті кісілерді өзіне соғысқа еңбек сіңген ел қорғандардың бәрін сонда сол бір бөлек бірлер жерлеткен екен. Бөлек тығып жерлеткен де соны сөйтіп ешкім жоламасын деп сол жерге барып өзі жерленген екен. 18-ші болды. Көрдіңіз ба? Сонда бұл жер шейіттердің зираты болып, бұлау шүйін нұрдың, сары нұрдың шығуының өзі мән бар мінекей. Абылай хан атамызбен бірге сол жерден сары нұрдың пайда болуының өзі, яғни бұл өте бір сондай киелі, кезінде сондай қадірлі соғысқа қатысып, Алла жолында соғысқан, яғни бұл жерде енді жер мен көкке саты есік бар дегеннің өзі дәлел мінекей. Сонымен бұған бізге енді түсті, бұған енді біз енді біреулерге түстейді, үш тайынша сойылады, мен енді ұрғара деп отым, бір ұрғара сойып, ұрғара сойымыз керек, өйткен ол жеке-жеке болды, қой сойып отыруға да болды, уақытты алады, сондықтан бір ұрғара сойып, қатым құран шығарып осы жұмағынге. Басына, мен өйлеуім, бір өзінің бүкіл жаңағы қызметменен қандай не болды, соны жазып үлкен бір қоямыз ба деп, бірақ оған жоқ қана бір жол белгі сияқты болды, сонда қоямыз, бірақ оған әлі, оған біз келмейт ол басында салу керек, зираттар салыну керек, қоршалу керек, сонда тас қоясындар деп отыр белгі.
солай. Сондықтан тасқа жазылу керек, Абылайхан қорымындағы аруақтар болып. Бұл енді сосын халыққа біз енді таратуымыз керек. Бұл ішінде көрдің бе, оның ішінде кіші жүзде бар, әлімде бар, Жалайыр да бар, Керей де бар, Найман да бар, Тарақты да бар, Шафрашты да бар. Қарап отсаң, біздің қазақ жерінің осы барлығымыздың енді өзіміздің аталарымыздың байланыс тұр ғой мінекей. Кім келіп жараттаса да әйтеуір байланыс бар мінекей. Кіші жүзбенмен де, орта жүзбен де, ұлы жүзбенмен де, бәрімен де байланыс тұр мінекей.